Алатаудан ән мен биден шашу ала келген дәстүрлі өнер театры Абай еліне табан тіреді. Төл өнерді ұлықтап жүрген өнерпаздар қала тұрғындарының назарына дәстүрлі өнерге негізделген қойылымды ұсынды. Соның бірі қазақы салт дәстүрді жаңғыртып, оны дәріптеу мақсатында ұсынылған алты бақан ойын сауық кеші. Қасиетті топырақ, қастерлі жер, ұлылардың алтын бесігі, Абай облысының орталығы Семейге келіп жетті. Семейдің топырағы қаншама өнерпаздарды әлдеген, қаншама ұлылар дүниеге әкелген қасиетті киелі топырақ. Сахна төрінде Қали, Майра, Балуан Шолақ сынды әншілердің дәстүрі қайта жаңғырып, тыңдарманның құлақ құрышын қандырды. Еліміздің әр өңірін аралап, көрерменнің ыстық ықыласына бөленген өнерпаздар алдағы уақытта облысымыздың Абай ауданы мен Аягөз қаласына барып, гастрольдік сапарын жалғастырмақ. Бұған дейін олар Нұр-Сұлтан, Павлодар, Екібастұз қалаларында болған. Дәстүрлі төл өнерімізді жаңғырту мақсатында 16 өндік ән сапарды аралап жүрдік. Оның ішінде қазақтың ұмытылып кеткен алты бақаны бар, кешегі спектакльдеріміз бар. Барлығын қазіргі заманауи бағытқа сай қылып, көрерменге түсінікті, жай басқа тілді көрерменнің өзін бері назарға аудару үшін әншілер де, бишілер де, актер қайсы, әнші қайсы, биші қайсы танымайтындай етіп үлкен концерттік жоба жасалған Жұлдызбек Жұмабай ағамыз. Сол мақсатпен осы өңірлерді аралауға келдік. Міне Абай облысына тұңғыш ән сапарымыз. Бүгінгі қойылым бұл қазақтағы бар салт дәстүр алдырған, яғни қыздар, жастардың, жігіттердің, қыздардың бір-бірімен, яғни ән айтыс жасап, ойын сауық құруы, алты бақан ойын сауық концерті. Енді бұл қойылым бізде енді Абай жұртшылығына, Семей жұртшылығына алғашқы рет қойылайын деп тұрғанда, енді бізді қалай қабылдайды екен дегенде бір аздап толқынысымыз бар, бірақ енді барымызша жақсылап дайындалып келдік. Театр әртістері әуелеген ән мен мың бұралған билермен көрермендерді тәнті етті. Дәстүрлі өнерге құрмет ерекше өнерсүйер қауым әртістерге ризашылықтарын білдірді. Шұғыла Сұлтанмахмұтова, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.